Сәлем достар, біз бүгін сіздермен ағылшын тілі пәнінен 11-51 нұсқаны талдайтын боламыз. Яғни бұл нұсқа оқытуда келген нұсқа. Сонымен кеттік бірінші сұрақ. The sentence with the same meaning. Мағынасы бірдей білдіретін сөйлемді тап дейді. Robert prefers countryside to big cities. Robert үлкен қаладан гөрі ауылды жерде тұрғанды қалайды. А варианты. Robert likes to live in a village. Яғни Роберт ауылы жерде тұрғанды ұнатады. Сонымен мағынасы кеп тұрған осы вариант. Сонда дұрыс варианты А болады. Келесі сұрағымыз. Antonym of the word healthy. Healthy сөзінің антонимін тап дейді. Антоним дегеніміз мағынасы қарама-қарсы сөздер. Healthy сөзінің антонимі бізде префикс арқылы жасалынады. Healthy – денсаулығы жақсы, unhealthy – денсаулығы жақсы емес деген мағынаны білдіреді. Сонда healthy бізде A вариантында тұр. The correct answer is A. The next question 3. The right question. Which class are you in? Сен қай класта оқисың? I'm in class 10. Яғни бұл оңай сұрақ деп ойлаймын. Келесі сұрағымыз. The right variant. First. Бірінші. It's a ordinal number. Ordinal number дегеніміз реттік сан есім. First деген A вариантында тұр. Келесі сұрағымыз, бесінші сұрақ. Болат hurt his arm football. Яғни Болат қолын футбол ойнап жүріп ауыртып алды. Hurt өзінен кейін герундиді қажет етіп тұр. Ал герунди бізге етістікке айынжы жалғауы жалғану арқылы жасалынады. Сонда дұрыс варианты бізде B. It's a gerund. Gerund дегеніміз герунди. Келесі сұрағымыз, алтыншы сұрақ. Compound word. Compound word дегеніміз күрделі сөз. Бұл жерде дұрыс варианты бізде болады. School children. Күрделі сөз дегеніміз ол екі сөзден тұрады да бір мағынаны білдіреді. Мысалға, school деген өзі жеке тұрса мектеп, children деген ол балалар, ал school children деген школьники, яғни оқушылар деген мағынаны білдіреді. Келесі сұрағымыз жетінші сұрақ. To be going to құрылымын тап дейді. Яғни to be going to құрылымы бізде жасалынады. Am, is, are. Одан кейін going to тұрады, одан кейін етістік тұрады. Етістікке ешқандай жалғау жалғанбайды. V дегеніміз ол V, қазақшасы етістік. I-дың жанында am жүреді, he, she-дің жанында is, we, you, they-дің жанында а тұрады. Енді мына жерде I тұр, сондықтан да I am going to study болады. Бұл сол варианттардың ішінен іздеп көрсек, I am going to study D вариантында тұр. Сонда дұрыс варианты бізде D болады. Келесі сұрағымыз. Sentence in imperative mood дейді. Повелительное наклонение. Яғни бұйрық райды тап дейді. Бұйрық рай дегеніміз яғни бізге бұйрық береді. Сонда дұрыс варианты бұл жерде read aloud. Дауыстап оқы деген мағынаны білдіреді. Бізге бұйрық айтып тұр. Келесі сұрағымыз. Тоғызыншы сұрақ. The structure of the sentence. На сөйлемнің структурасын табуымыз керек. I wish he would answer my letter. Wish дегеніміз. Wish. He дегеніміз ол subject. Would answer деген ол өткен шақ. Past tense деп білдіреді бұл жерде. Сонда дұрыс варианты D. Wish тұрған жердегі сөйлем өткен шақта тұрады. Келесі сұрағымыз. Оныншы сұрақ. Complete the sentence. The national flag of Kazakhstan is. Яғни өзіміздің ел, Қазақстан еліміздің туының түсі бізде болады көк. Ал көкті қосынша біз blue дейміз. Бұны енді бәріміз білеміз деп ойлаймын. Оңай сұрақ. Келесі сұрағымыз 11-ші сұрақ. Ол жерде бізде мәтін берілген. Мен сіздерге алдын ала кілт сөздерді сызып қойғанмын. Сонымен сұрағынан береке. They didn't speak because they. Олар сөйлескен жоқ дейді. Неліктен сөйлеспеді екен? Apart from a few words, I do not know any French at all. Бірнеше сөзден басқа француз тілін толық жақсы білмеймін дейді. Neither of us spoke during the journey. Яғни саяхатта баратқанда біз екеуімізде сөйлескен жоқпыз дейді. Себебі ол олар француз тілін жетік білмегендіктен. Ал енді сол варианттан іздеп көрейік. Didn't know French well enough. Француз тілін жеткілікті білмегендіктен олар сөйлескен жоқ. Келесі сұрағымыз. 12-ші сұрақ. The sentence with gerund. Герунди бар сөйлемді табыңыз дейді. I dislike to go to bed. Dislike деген ұнатпау, жақсы көрмеу,
жек көру деген мағынаны білдіреді. Hate де соған мағынасы ұқсас сөз. Ерунде дегеніміз етістікке айынжи жалғауы жалған тұрады. Мысалға бір сөйлемде екі етістік болса, соның біреуінде айынжи жалған тұрады. Мысалға I like traveling. Сол сияқты. Сонда бізде дұрыс варианты болады. I hate going to bed early. Себебі hate бұл жерде негізгі етістік, ал going болса. Ерунде. Келесі сұрағымыздың жетінші сұрақ. Sentence with gerund. Яғни қайтадан герунди келіп отыр. Герунди дегеніміз етіске айынжи жалғауы жалғану арқылы жасалынады. Мысалға, бұл жерде дұрыс вариант өздеріңіз қарап отырсаңыздар. I like washing and ironing the clothes. Болады. Washing and ironing деген герунди. I like болса бұл негізгі етістік. Ал мына жерде reading айынжи жалғанып тұрғанмен бұл present continuous-та берілген сөйлем. Сондықтан да ол жай ғана present continuous. Мына are going to see деген бұл going to құрылымында берілген. The washing machine деген washing machine стиральная машина деген мағынаны білдіреді. Сондықтан да олар дұрыс емес. Келесі сұрағымыз 14-ші сұрақ. The right variant. My shoes are dirty. Менің туфлиім кір дейді. I'd better before going into the house. Мне лучше снять. Before going to enter house. Үйге кірердің алдында оны шешуім керек. Деген сөз бізге керек. Ал шешу дегеннің ағылшыншасы take off. Сонда бізде варианттың ішінде қарап отырсақ, take them off деген вариант дұрыс болады. Өздеріңізді тұрдып, жастап, жазып алсаңыздар болады. Take them off деген мағынасы шешу, оларды шешу деген сөз. Келесі сұрамыз 15-ші сұрақ, the right variant. Бұл жерде енді төл сөзді төлеу сөзге айналдыруымыз керек. Егер де төл сөзді төлеу сөзге ағылшын тілінде айналдыратын болсақ, бір шақ артқа кейін кетіп отырамыз. Мысалы, present simple шағында берілген сөйлем болса, оны past simple ауыстыруымыз керек. Past simple-да берілген сөйлем болса, оны past perfect ауыстыруымыз керек деген сияқты. Сонымен сөйлемге мән берейік. Anar said tomorrow, I want to talk to you. Яғни, I want бұл жерде. I want to talk деген present simple шағында жазылған. Яғни, verb 1. Біз оны verb 2-ге, яғни past simple-ға айналдыруымыз керек. Сонда бұл жерде дұрыс вариант болады бізде 15-те. Е варианты дұрыс болады. Anar told Marat that she want to talk to him. Wanted. Өткен шақ айналды. Ал мына жерде wanted болғанмен мына жерде өзгеріп тастаған дұрыс емес. Мына жерде tell деп тұр, ол да дұрыс емес. Anar told me. Ал мына жерде I өзгермеген сондықтан дұрыс емес. Ал мына жерде she wants. Present simple-да берілген сондықтан да ол варианттар дұрыс емес. Сонда 15-ші вариантта Е варианты дұрыс. Келесі сұрағымыз 16-ші сұрақ. The correct complex object. Complex object дегеніміз күрделі тоқтауыш. Яғни дұрыс күрделі тоқтауышты қоюымыз керек. Оның формуласы verb plus object plus verb. Етістік қосу, тоқтауыш қосу қайтадан етістік келеді. Бұл жерде бір есте сақтайтын нәрсе expect дегеннен кейін міндетті түрде to болады. Міне he деген object expected he to study болады. Мына вариант дұрыс болады. Келесі сұрағымыз елтану сұрағы. The Queen Elizabeth to came from. Яғни Елизавета ханшайым 2 келген жері. Оның келген жері мен жатаспасам the Saxon monarchs болады. Бұны өздеріңізге тұртып, жаттап алсаңыздар болады. Бұл елтану сұрағы келешекте келсе, қорықпай, емін-еркін оп-оңай белгілейтін боласыздар. Егер де жаттап алсаңыздар. Келесі сұрағымыз 18-ші сұрақ. The correct articles in the sentence. Дұрыс артикілді қоюымыз керек. Japanese eat seaweed, but most of them find cheese disgusting. Яғни, Japanese халқын анықтап айтып тұр. Сондықтан да бұл жерде the артикілі қолданылады. Japanese халқы морские водоросли деген жейді дейді, бірақ олардың көпсі сырды жаман деп ойлайды дейді. Ал cheese деген саналмайтын зат есім, оның алдында an article қолданылмайды, сонда бізде дұрыс варианты болады be. Жапондықтар деп анық айтып тұрғандықтан бізде the article-ін қоямыз. Келесі сұрағымыз 19-ші сұрақ. The correct possessive form in plural дейді. Көпше түрде тұрған притяжательный падежді табуымыз керек. Die деген олень бұғы оған бізде ағылшын тілінде көптік жалғауы жалғанбайды. Сонда дұрыс варианты бізде болады. Апостроф S-тің алдында болу керек. Сонда дұрыс варианты бізде болады. See.
себебі дияға жаңа лег айтып кеткенде көптік жалғау жалғанбайды, сондықтан да алдына жалғанады. Ал егерде мысалға саналатын зат есін болса, жекеше түрде алдына жалғанады, ал көпше түрде эстен кен жалған алады. Мысалына иттің алдына жерде иттердің деген мағынаны білдіреді. Дия деген көптік жалғауын алмайды, сондықтан да апостроф эстің алдына жалғанады. Келесі сұрағымыз 20-ші сұрақ. The right variant. Дұрыс вариантын табыңыз дейді. Бұл жерді енді сіздер сөздің ретін жаттап алуларыңыз керек. Choose the products you take abroad carefully болады бұл жерде дұрыс варианты. Тек қана ретін жаттап алсаңыздар жеткілікті. Келесі сұрақтан болса бір немесе бірнеше дұрыс жауаптарды белгілейтін боламыз. Сонымен кеттік. 21-ші сұрақ. The gerund is used after the words. Gerundi мына сөздерден кейін қолданылады дейді. Оны сіздер тағы да жаттап алуларыңызға тура келеді. Ол сөздер after, without, before. After, without, before. Осы үш сөзден кейін gerundi келеді. Келесі сұрағымыз 22-ші сұрақ. Possessive pronoun дейді. Притяжательное имя местоимениені табуымыз керек бұл жерде. Оларға бізде жатады. Theirs. Theirs, hers және mine жатады. Бұны да сіздер жаттап алуларыңызға тура келеді. Жаңағы возвратное местоимение, demonstrative pronouns, оның барлығын жаттап алу керек. Сонда алдымызда тест келген кезде емін-еркін белгілей алатын боласыздар. Оның бәрі сіздерге қосымша бал болады. Келесі сұрағымыз 23-ші сұрақ. A person who behaves towards other people in a pleasant way дейді. Сөйлемге мағынасы сәйкес келетін сөзді табуымыз керек. Енді бұны аудармасы. Человек, который ведет себя по отношению к другим людям, приятной манере. Яғни, басқа адамдармен қарым-қатынасқа түскенде, өз-өзін жақсы ұстайтын адам. Енді жақсы тіл табыса алатын адам. Яғни ол вежливый адам. Ал вежливыйдың ағылшыншасы бізде болады. Polite және gentle. Бұны да жаттап алуларыңыз керек. Синоним сөздер. Келесі сұрамыз 24. Синонимс trust are дейді. Trust сөзінің синонимін тап дейді. Синоним дегеніміз мағынасы ұқсас сөздер. Ал trust деген сену деген мағынаны білдіреді. Ал оның синонимдері бізде rely, hope, believe. Бұл сөздерді өздеріңізге тұртып жаттап алуларыңыз керек. Сонымен келесі сұрағымыз 25-ші сұрақ. Find correct first conditional sentence. Яғни шартты сөйлемнің бірінші түрін табуымыз керек. Шартты сөйлемнің бірінші түрінің жасалу жолына мән беретін болса, if тұрған жердегі сөйлем present simple-да тұрады. Яғни етістіктің бірінші формасы және ары қарай feature simple-да тұрады. Ал feature simple-ның ішінде міндетті түрде will болады, етістіктің бірінші формасы қолданылады. Сонымен варианттардың ішінен біз сіздермен іздеп көрейік. If I find бірінші формада тұр, I will send-тің қысқарған түрі. If we hurry, бұл да will get. Міне feature simple тұр. Will get қысқарған түрі. It's a short form. Келесі бізде болады міне H. When I get home, I will have. I will have-тан қысқарған түрі. Сонда дұрыс варианттар E, F, H. Келесі сұрағымыз 26-ші сұрақ. Sentences with the to be going to. Бізге қайтадан тағы да to be going to құрылым келіп отыр. Бағанаға айтқандай. To be going to құрылымын жасау үшін бізге am, is, are. To be етісті керек. Және going to құрылымы тұрады одан кейін. Содан кейін етістік. Verb. Verbге ешқандай жалғау жалғанбайды. Сонымен варианттарды іздеп көрейік. Бізде мен Hasel is going to make. Make-ді. Make деген it's a verb. Without anything. Мына жерде мен ешқандай жалғау жоқ. Келесі бізде болады. I'm going to be. Мен е вариантына. Am going to be. Мен he is going to spend. Е вариант. Сонда бізде дұрыс жауап болады. E B, E, F. Келесі сұрағым 27-ші сұрақ. The sentence with compound nouns. Бізге күрделі сөз күрделі зат есім қайтадан келіп отыр. Күрделі зат есім дегеніміз ол екі сөзден тұрады, бірігіп
біріккенде бір мағына білдіреді, жекеше тұрғанда олар басқа мағына білдіреді. Мысалға fire man, fire деген от, man деген ер адам, ал екеуі бірігіп кетіп пожарный деген мағынаны білдіреді. Және мына жерде bakut, бар деген басқа бір мағына, kut деген басқа сөз, ал екеуі біргенде bakut деген штрих код деген мағынаны білдіреді. Келесі banknotes. Банк деген бір сөз, notes деген бір сөз, ал екеуі бірігіп денежная купюра деген мағыналарды білдіреді. Келесі сұрағымыз adjectives in comparative form дейді. Adjective дегеніміз сын есім, comparative деген салыстырмалы. Яғни салыстырмалы шырайда тұрған дұрыс дұрыс сын есімді табуымыз керек. Сонымен оның ережесіне оралатын болсақ, бір буынды сын есімдерге жалғау жалғана big, bigger. Ал көп буынды сын есімдерге ешқандай жалғау жалғанбайды. Оларда салыстырмалы шырайда алдына more қойылады жай ғана. More important. Мысалы important, more important. Ал енді бізде бұрыс сын есімдер бар. Оларды біз түбірімен жаттап алуымыз керек. Good салыстырмалы да better-ға өзгереді түбірімен. Bad worse-ға өзгереді. Соны варианттардың ішінен іздеп көрейік. Міне, expensive алдына мотор көп буынды сын есім, dirty. Міне, бір буынды сын есім dirty және small. Сонда дұрыс варианттар B, D, H. Келесі сұрағымыз choose a suit conditional дейді. Яғни 29 сұрақ. Оның біз формуласына мән беретін болсақ, if тұрған жердегі сөйлемде had көмекші етістік тұрады. Етістік үшінші формада тұрады. Содан арғы қарай would тұрады, have тұрады және етістіктің үшінші формасы тұрады. Енді сөйлемнің ішінде осы заттары, осындай сөздері бар сөйлемдерді біз сіздермен іздеп табуымыз керек. Варианттарға мән береміз. If the professor hadn't thought, he wouldn't have entered. Келесі. If the professor had understood the farmer, he wouldn't have argued. Басқа жерлерінде жоқ. Сонда дұрыс варианты бізде болады D және H. Келесі сұрағымыз 30-шы сұрақ. Бұл сұрақта бізде мәтін берілген. Әдеттегі деймін сіздерге мәтіннен кілт сөздерді алдын ала сызып қойдым. Енді сұрағына мән берейік. What elements are there in the Parliament of the UK? Ұлыбританияның парламентінің элементтері қандай дейді? Олар үш элементі бар. The Queen, the House of Commons and the House of Lords. Енді осы үш сөзді варианттардан іздеп табып белгілей саламыз. The House of Lords тұр, the House of Commons және the Queen. Сонда дұрыс варианты бізде болады A, B және E. Менімен болғандарыңызға көп-көп рахмет. Осымен тест аяқталды. Каналға жазылсаңыздар болады. Алдағы уақытта тағы да басқа нұсқаларды талдайтын боламыз. Рахмет.